Бірге мен, бұл мен, Абзал. Достар, қалайсыздар? Иә, бүгін видеода топ преступниктар шығып кетті деп шулап жатыр. Ал қазір көрейік. Так, бізде, оу, супермендер шығыпты. Так, бізде адменде, ойбай, үш клоун бар ғой. Так, енді, достар, көрейік. Давай, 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 атаның шапаны деді. Давай тағы, родной, атаның бесі деді ғой. Өлі, бесеу түсті емес. Давай, атаның бесі деді ғой. Атаның, давай, ай, родной, үшеуі. Давай, енді бес. Айбай, 12-ге не ала аламыз біз? Мәссаған! Вау, грозаны алсақ. Давай, давай, екеу алсақ. Қалғандары еді, қалғандары да. Давай, ей, айбай, достар, сіздерге не түсті? Комментарийға жазып кетіңіздер. Барлықтарыңызға сау болыңыздар.